Армыстар, құрметті көрмен, келеферде хабарнасын жаңақтары сіздермен Сағыныш Абеке және сурдодармашы Самалжан Темір. Осы жылдың қаңтар-шілдер айында қорытындысы бойынша жалпы ішкі өнімнің өсуі 4%-ға тең. Экономиканың өсуіне инфляциялық қысымның төмендеуімен жоғары инвестициялық белсенділік әсер еткен. Бұл туралы бүгін ұлттық экономика министрі мәлім етті. Сондай-ақ Тимур Сүлейменов құрылыс саласының өсуі құбылмалы деді. Өткен аймен салыстырғанда құрылыс жұмыстарының өсу қарқыны 1,3%-ке дейін баяулаған. Ал сыртқы сауда айналымына келетін болсақ, ол өсу үрдісін сақтап тұр. Мәселен, бірінші жарты жылдықта 16,3% ұлғайған. Экспорт көлемі 21,8%-ға, ал импорт 7,8%-ке өскен. Еңбек нарығында тұрақтылық сақталады. Ағымдағы жылдың басынан бері 297,000 адам жұмысқа орнастырылды. Жұмыссыздық деңгейі 4,9%-ті құрады. Жалақы бір қалыпты қарқынмен өсуде. Ағымдағы жылғы қаңтар-шілдеде орташа айлық жалақы 157,7 мың теңгені құрады, және нақты мәнінде 2,3%-ке өсті. Сондай-ақ негізгі капиталға салынатын инвестиция көлемі де едәуір артып келеді. Осы жолғы көрсеткіш 23,7%-ке тең. Инвестициялардың басым бөлігі өнеркәсіп салаларына тиесілі. Мұндағы көрсеткіш 32,7%. Бұл ретте Шымкент мұнай өңдеу зауытын жаңғыртуға тікелей шетелдік инвестиция тартылған. Жалпы биыл тартылған тікелей шетелдік инвестиция көлемі 6,7 миллиард ақш долларын көрсетіп отыр. Бұл 2017 жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 24,4%-ке көп. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі жайлы конвенцияның қабылдануын құптады. Антонио Гутерриш тарихи құжаттың халықаралық бейбітшілік пен қауіпсіздікті нығайтуда орны ерекше екенін атап өтті. Ол маңызды қадам жасаған бес мемлекеттің басшыларын шын жүрекпен құттықтап табыс тіледі. Антонио Гутерриштің пікірінше, конвенция арқылы қордаланып келе жатқан түйткілдердің шешімі табылып, арадағы кей-күдіктер сейіледі. Естеріңізге салайық, 5-ші Каспий саммитінің қорытындысында 5 мемлекеттің басшылары Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі туралы конвенцияға қол қойды. Британиялық сарапшылар Каспий теңізінің құқықтық мәртебесін айқындаған конвенция жөнінде пікірлерін білдірді. The London Post газетінің бас редакторы Шахид Куреши маңызды құжаттың арқасында қауіпсіздік мәселесі жаңа сапалық деңгейге көтерілгенін айтады. Ол аймақтарға қатысы жоқ ірі мемлекеттердің қарулы күштері келісімге сәйкес Каспий теңізінде еркін әрекет ете алмайтындығын қолдайтындығын баяндады. Бұл конвенция бүгінгідей аумалы төкпелі заманда өте өзекті, дейді британиялық журналист. Менің түсінігімде биологиялық ресурстарды сақтап қалуға жетемен берілуі тиіс, өйткені кейін оларды қорғап қалу қиынға соғады. Конвенция жөнінде айтқанда, дәл осы мәселеге жетемен берілгені ерекше әсер етті. Демек, келісімнің берер мол деуге негіз. Сонымен қатар құжаттың қазіргі кезде төнуі мүмкін қауіп-қатерлерге төтеп беріп, төтенше жағдайларды алдын алуға және жоюға бағытталғандығы көңілден шықты. Оңтүстік және солтүстік Корея басшылары алдағы айда тағы кездеседі. Тараптар осылайша бір жылдың ішінде үшінші рет бас қосқалы отыр. Алқалы жиын Пхеньян қаласында өтеді деп жоспарлануда. Бұл жөнінде қос елдің министрлік өкілдері арасындағы келіссөзде белгілі болды. Оңтүстік Корея президенті Мун Чжэ Ин мен солтүстік Корея көшбасшысы Ким Чен Ын алғаш рет сәуірде Пханмунджом елді мекенінде кездескен болатын. Екі жақтың ынтымақтастығы арқасында қазір қос елдің спортшылары бір тудың астында өнер көрсетіп жүр. Өзара жолдастық кездесулер ұйымдастырып тұрады. Ал тамыз айының соңында қос Корея арасындағы соғыстың салдарынан екі жаққа айырылған туыстарды кездестіру жоспарланып отыр. Түркияның орталық банкі елдегі қаржылық ахуалды тұрақтандыру үшін шұғыл шара қолдануға кірісті. Ресми Анкара бұл қадамға елдің ұлттық валютасы лираның құнсыздануынан кейін барып отыр. Бұл мақсатта қаржылық құрылымдарға 10 миллиард түрік лирасы, 6 миллиард доллар және құны 3 миллиард доллар тұратын алтын бөлінетін болды. Түркияның бас банкі күндізгі және түнгі мөлшерлеме бойынша қажетті теңгерім өтімділігін қамтамасыз ететіндігін мәлімдеді. Сондай-ақ жеке банктер бір айға валюталық кредит ала алады. Бірер күн бұрын ақыш алюминий мен болатқа баж салығын 20%-дан 50%-ға көтеріп, түрік лирасының долларға шаққандағы бағамы күрт төмендеген еді.
Орал шахарының тұрғындары тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасының шарапатын көріп, шапағатын сезініп келеді. Бағдарлама басталғаннан бері облыс орталығында 94 көпқабатты тұрғын үй жөнделген. Биылда 4 үйдің жедел сатысын жаңартып, 5 үйдің шатырын жаңғырту жоспарланған. Күні бүгін тұрғындармен 4 шақты келісім шарт жасасып, қажетті лифтілерге тапсырыс берілген. 5 үйдің ішінде құрылыс қызу жүріп жатыр. Бұл жұмыстарға қала қазынасынан 125 миллион теңге қарастырылыпты. 80-90 жылы салынған үйлерді жөндеу жұмыстар қажет еді керек екенін түсініп, көптеп өтініштер бар тұрғындардан. Орал қаласы бойынша 1200 ондай көп қабатты тұрғын үй бар. Соның оның жартысынан көбі күрделі жөндеу жұмыстар қажет етеді. Ақтөбе облысында 140 балалар ойын алаңы салынады. Одан бөлек жабық спорт кешені мен 24 хоккей кортының құрылысы басталады. Бақытты бала жобасы аясында салынатын нысандардың құрылысына жергілікті қазынадан 385 миллион теңге бөлінді. 2018 жыл өңірде балалар жылы болып жарияланған еді. Мүмкіндігі шектеулі жүздеген бала Оңтүстік Корея мен Түркияның үздік клиникаларында ем қабылдайтын болды. Одан бөлек әлеуметтік жоба аясында 118 мың бала жазғы демалыспен қамтылды. Облыстағы бірнеше мектепке балалар IT әлемі жобасын енгізіп жатыр. Қазірдің өзінде 20 мектепте заманауи жабдықталған интерактивті сыныптар ашылды. Біздерде робототехника кабинеттері, ультрақысқа фокус проекторлар осы 20 мектепті қамтамасыз етудеміз қазіргі таңда. Бұл 20 мектептің 12-сі аудандық білім бөлімдеріне қарайды, яғни аудандарда және қалған 8-і Ақтөбе қаласында. Сонымен қатар жалпы кедергісіз білім беру блогы бойынша айтатын болсам, бағыты бойынша бұл жерде қазіргі таңдағы қоғамымыздағы мүмкіндігі шектеулі балаларға, ерекше білімді қажететін балаларға арналған түрлі білім беру ұйымдары ашылуда. Қызылорда облысының Жаңақорған аудандық тарихи өлкетану мұражайындағы кейбір жәдігерлер бүліне бастаған. Себебі тарихи құнды мұраларды жинақтап насихаттаушы бірден бір мекеменің ғимараты талапқа сай емес. Бұл нысан кезінде аудармашылар дайындайтын орыс қазақ мектебі үшін 1904 жылы салынған. Содан бері күрделі жөндеу көрмепті. Аудандық музейге бұл ғимараттың тек 236 шаршы метр ғана бұйырған. Қалған бөлігі басқа мекеменің еншісінде. Сондықтан 10 мыңға жуық экспонаттың тек 747-сі ғана экспозицияға қойылып, қалған бөлігі қоймада шаң басып жатыр. Рухани құндылықтардың құрып кетпеуін ойлаған мамандар музейге уақыт талабына сай ғимарат салуды ұсынып отыр. Бізге жер бөлінді 80 метр ұзындығы, ені 40 метр 0,4 га жер бөлінді. Оның құжаттары дайындалды. Оның мен өзінің құжаттарын дайындап, сол облыстық мәдениет басқармасына тапсырдым. Ары қарай құрылыс бөліміне өтті, даму жоспарына еніп, инвестициялық жоспарға еріп, сол сметалық құжаттарына ақша бөлінсе деген сондай нәтиже күтудеміз. Ертіс өңірінің киелі өлкесі Баянауыл ауданының тамырына қан жүгірді. Аймаққа шағын ұшақпен жетудің күні де алыс емес. 240 миллион теңге болатын жоба жүзеге асырылып, келесі жылы әуежай іске қосылады. Курорттық аймаққа апаратын тұрақты ішкі рейстер мемлекет тарапынан субсидияланады. Шағын аэродром арқылы Астана, Алматы, Қарағанды және Павлодар қалаларымен әуежол ашылады. Тынығушыларды өлкеге қыс мезгілінде тартуға Мырзашоқы таң-шаңғы базасы септігін тигізбек. Теңіз деңгейінен 800 метрлік биіктікте орналасқан тау спорттық нысанды ашуға ыңғайлы. Аспалы жолдың құрылысына жергілікті кәсіпкерлер 300 миллион теңге бөлінген. Бүгінде ұзындығы 1 шақырым болатын аспалы жол мен 11 шақырымдық шаңғы трасса салынып жатыр. Шаңғыларды жалға беру пунктісі мен медициналық қызмет көрсету пунктісі, ас қабылдау орнын құрылыстары жүргізіліп отыр. Бұл жұмыстарға облыстық бюджеттен 28 миллион 500 мың қаржы бөлініп игеріліп отыр. Ұнайды өте. Жақсы демалып, сосын қысың күндер ауырмаймыз. Бәріміз екен, кәрі адамдарымыз, буындарымыз артроз, коксартроз, остеоартроз деген аурулар бар ғой. Соның бәріне ем. Әзірге ақпараттар осындай. Жаңалықтарды хабар.кз сайтынан да көре аласыздар. Сағат 13:00-де орыс тіліндегі жаңалықтармен әріптесім Ботагөз Сарғұлова таныстырады. Жіберіп алмаңыздар. Басарына қосулы болсын.